дүниетану сабағын бастаймыз сабағымыздың тақырыбы менің өлкем балақай бүгінгі сабақтан сенің білетінің мекенжай сөзінің мағынасы мен қолданысы географиялық нысан деген не және оны картадан бейнелеу сенің меңгеретінің табиғи нысандар мен елді мекендерді ажырату қажетті нысанды картадан тауып үйрену Әр әрқайсымыз белгілі бір елді мекенде тұрамыз ол ауыл немесе қала болуы мүмкін сол жерде біз мектепке барамыз дос табамыз қызықты өмір сүреміз әр адамға дүниеге келгенде оған есім беріледі сол есіммен өмір сүреміз адамның есімі өзгермейді елді мекендерге де атау беріледі кей кезде елді мекен атаулары өзгеруі мүмкін мысалы астана қаласы нұр қаласы болып өзгерді елді мекеннің атауы белгілі болса оны тауып алуда оңай ертеде адамдар өзен көлдердің жағасы секілді шырайлы жерлерге қоныстанған осылайша уақыт өте келе ауыл аумағы кеңейіп үлкен шақырға айналатын кейбір қала мен ауылдың атауы табиғи географиялық нысандарға байланысты қойылады мысалы қапшағай су қоймасының жағасында қапшағай қаласы орналасқан көбіне елді мекен атауларын есте қаларлық оқиғалардың немесе елге еңбегі сіңген адамдардың құрметіне қояды көптеген ауыл мен көшеге қазақтың халық ақыны жамбыл жабаевтың да есімі берілген ал енді көше дегеніміз не көше екі бетінде қатар қатар болып түскен үйлердің арасындағы жол көше барлық елді мекенде бар әр көшенің атауы болады тұрғын үйлер мектептер көшенің бойында орналасады тұрғындар ағаш гүл отырғызып өзі тұратын көшені безендіреді таза болуын қадағалайды осылайша көшеге көз тартар әдемілік силайды. көше бойымен көліктер автобустар жүреді жиегінде аялдамалар болады әр аялдаманың да өз атауы бар үлкен қалаларда даңғылдар болады даңғыл елді мекеннің ең басты үлкен көшесі театр әкімдік сауда және ойын сауық орталықтары үлкен ғимараттар даңғыл бойында орналасады үлкен қалалар ықшам аудандардан тұрады ықшам аудандарда тұрғын үйлер мектеп аурухана балабақша дүкендер орналасқан сонымен қоса автобус жүретін жолдар жолаушыларға арналған айылдамалар болады көшелер мен даңғылдарға атау беріледі ықшам аудандарға да не атау не жай номер берілуі мүмкін мысалы ақбұлақ ықшам ауданы номер бесінші ықшам аудан туған жерімізде өмір сүреміз оқимыз өсеміз жұмыс істейміз отбасымызбен бірге демаламыз біздің туған ауылымыз бен қаламызда көптеген әдемі ғимараттар бар ол туралы дос жарандарымызға әңгімелейміз ғимараттардың әдемі ерекше болуын сәулетшілер қадағалайды әр ғимараттың нақты мекенжайы бар кей кезде толық мекенжайды хабарлайтын жағдайлар болады мысалы төтенше жағдайлар қызметіне қоңырау шалғанда бұл дәрігерлерге полицияға өрт сөндірушілерге оқиға орнына тез жетуге көмектеседі толық мекенжайды хабарлайтын кезде бірінші ықшам ауданды егер болған жағдайда екінші көше атауын үшінші үйдің нөмірін төртінші пәтер номерін, егер болған жағдайда соның барлығын толығымен бергеніміз жөн кездейсоқ және бейтаныс адамдарға мекенжайыңды айтпа ғимараттың мекенжайын шамалап айтсақ та болады ол арнайы қызметтің таксидің келуін жеткізу қызметтерін тездетеді ол үшін сен бірінші көше қиылыстарын екінші іргелес көшелерді үшінші жақын жерде орналасқан нысандарды мысалы мектеп дүкен атауларын көрсетуің қажет елді мекендерді бағдарлауға арналған заманауи құрылғылар бар мысалы жолдың қаланың картасы оларды сен сатып ала аласың кейбір қалаларда аялдама қабырғасында қала картасы көрінеді навигатор бағдарламасы көпшілікке қолжетімді оны ұялы телефонға немесе планшетке жүктеп алуға болады жолда және елді мекендерде көшелер мен даңғылдардың атауы жазылған бағыттауыш белгілер болады сонымен бүгінгі сабағымызды қорытындылайық бүгінгі сабақтан сен мекенжай деген не және ол не үшін қажет екенін географиялық нысан дегеніміз не және олар картада қалай бейнеленгенін білдің табиғи нысандар мен елді мекендерді ажыратуды мекенжайды білуді талап ететін жағдайларда қалай әрекет етуді үйрендің